ал солтүстік кореяда коронавирус жұқтырғандар саны 2 миллион 200 мыңнан асты ал соңғы бір тәулікте індет 263 мың адамнан анықталған қайтыс болғандар саны 65 ке жетті 750 жүз мың адам ауруханада жатыр пхеньян вирусты бастапқыда белгісіз безгек деп атап кейін оның коронавирус екенін мойындады мемлекет лидері ким ченин вируспен күресте шарасыздық танытқаны үшін үкіметті сынға күллі ел аумағында локдаун енгізілген